Облыс әкімі Ермек Көшербаев судья және сот қызметкерлерінде кәсіби мерекемен құттықтады. Аталған саланың дамуына үлес қосқан мамандарды марапаттады. Мемлекет басшысы сот жүйесі жұмысының сапасына, бұл салаға білікті мамандарды жұмылдыруға, әділ сот төрелігін орнатуға әрдайым назар аударуда. 24 маусым елде судья және сот қызметкерлері күні болып бекітілген. Аталмыш мерекеге орай өткен шараға сот жүйесінің ардагерлері шығыстағы департамент қызметкерлері қатысты. Құрметті сот жүйесінің қызметкерлері мен ардагерлері, сіздерді кәсіби мерекемен құттықтаймын. Сот жүйесі мемлекет деген ұғымның маңызды тектерінің бірі. Заң беден азаматтардың сот билігіне деген сенімі әрине сіздердің кәсіби және өмірлік тәжірибелеріңізбен ұштасып жатыр. Сіздерге зор денсаулық, кәсіби жетістіктер тілеймін. Естеріңізге сала кетейік, соңғы 3 жылдан бері елімізде судьялар корпусы өзінің кәсіби мерекесін атап өтуде. Шығыс Қазақстан облыстық соты мерекеге орай салтанатты іс-шара өткізіп, облыс әкімі Ермек Беделбайұлы, облыстық соттың төрағасы Манат Ғалымұлы, құқық қорғау органдарының бірінші басшылары құттықтау сөз сөйледі. Кәсіби мереке атап өту сот ардагерлеріне, судьяларына және сот жүйесінің қызметкеріне әділ Қазақстан құруға қосқан үлесі үшін алғыс болып табылады. Мерекелік шараға сот жүйесінің ардагерлері де қатысты. Судья және сот қызметкерлерінің күнін 3-ші жылы атап өтіп отырмыз. Осы аталған мерекемен мен өзіміздің әріптестерімді, сот жүйесінің ардагерлерін, бүгінде қызмет істеп жатқан сот жүйесінің қызметкерлерін шын жүректен құттықтаймын. Оларға еңбектеріне табыс тілеймін, зор денсаулық тілеймін, әр бастамасыларына сәттілік тілеймін. Аймақтағы сот жүйесінің ардагерлері, төрағалары, судьялары мен сот қызметкерлері ведомстволаралық наградалармен, мерейтойлық медальдармен, алғыс хаттармен және грамоталармен марапатталды. Облыс әкімі Көшербаевтың қолынан алғыс хат алдым. Бұл мен үшін үлкен абырой. Еңбегімнің жоғары бағасы. Алғысымды білдіремін. Салтанатты шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Нұртас Қайралдаев, Мадияр Қабиде, Шалтай, ақпарат.